Роботтар техникасы 2018 Шымкентте осы тақырыпта мектепаралық олимпиада өтті. Сабыр Рахымбатындағы Жас Ұлан әскери мектебіндегі байқауға қалалық білім ордалары мен лицейлер арасындан 100-ден астам оқушы қатысқан. Қолтемірдің құрылысын бес саусағындай білетін олар өз туындылар арқылы күш сынасты. Еліміздің тәуелсіздігінің 27 жылдығына орай ұйымдастырылған игі жоба биыл екінші рет өткізіліп отыр. Сайысқа қатысып жатқан роботтар экологиялық таза, табиғатқа зиян келтірмейтін заттардан құрастырылған. Бұл жарыстың басты талабы. Сонымен қатар Құлтемірдің салмағы мен көлемі де ескеріледі. Байқау басталмас бұрын қатысушылардың техникаларын саралау рәсімі өтті. Солардың ішінде нөмір 31-ші жалпы орта мектептің білім алушылары да бар. Бір роботты топ болып құрастырған мектеп оқушылары темір құрылғыға бір ай уақыттарын сарп еткен. Туындыларын Сабыр Рахымовтың құрметіне Сабыр 1 және Сабыр 2 деп атаған. Бұл техникалық роботтар аспан әлемдегі ғалымшарлардың толық әрі нақтырақ зерттеуге мүмкіндік береді, дейді жастар. Сабыр 2 жайлы айтатын болсақ, бұл қашықтықтан басқару мақсатында жасалған робот. Яғни бұл роботта екі қолында екі моторшиктер орналасқан. Яғни жұлдыз звездный моторшик деп атайды. Және қолдарында басқару, қолданбалы басқару тетіктері, ручное управление. Егер осы тетіктерге түртетін болсақ, мықты ғаламшарлар жанады. Бұл ғаламшарлардың артына диодтық лампалар орналасқан. Техникалық байқаудың өзіндік ережелері де бекітілген. 100-ден аса мектеп оқушылары қатысқан жарыста өзге өңірлерден арнайы шақыртылған математика және физика пәндерінің оқытушылары төрелік етпек. Біздің робот басқарудан қарағанда жылдамырақ болды. Және сол лабиринтте өткен кезде ақылдылық танытып тез өтіп шықты. Және ол байқауда Қырғызстан, Ресей, Өзбекстан сияқты елдер болды. Елбасы халыққа жолдауында цифрлы Қазақстан кешенді бағдарламасын қабылдауды жүктеген болатын. Осыған орай бүгінде IT сыныптар көптеп ашылып, қауіпсіздік робототехника салалары даму үстінде. Қазіргі ұйымдастырылып отырған қалалық робот техника байқауы оқушылардың шығармашылық белсенділігін арттыруға ықпал етумен қатар техникалық пәндерді әйгілеу. Жалпы бұл жарыс екі бағытта өтеді. Біріншісі робопроект, яғни ол оқушылардың өзінің жеке шығармашылық туындысы. Ал екінші бағытымыз робо-спорт бағыты. Ол жерде де оқушылар өзінің жеке туындысын алып келеді, роботтарын сөйтіп сайысқа түседі. Қала бойынша 130 мектеп болса, соның ішінде қазір 129 мектеп тіркелді. Оқушылардың біліктілігін арттыратын қалалық дода бағалы сыйлықтар табыс етіліп, бас жүлдеге Сабыр Рахымовтың кубогы ұсынылмақ. Ал 100-ден жүйрік деп танылған жеңімпаздарды алда облыстық және республикалық сынақ алаңы күтетін болады. Айту керек, Қорғаныс министрлігінің қарамағына кірген Жас Ұлан әскери мектебінде бүгінде 345 оқушы білім алуда. Перизат Биназарқызы, Ербол Махашев, Тұран Ньюс.